Абай Құнанбаев Ескендір поэмасын үзінді. Осы жұр Ескендірді біле мекен, Македония шахары оған мекен, Филипп патша баласы ер көңілді, мақтан сүйгіш қызғаншақ адам мекен, Филипп өлді, Ескендір патша болды, жасы әрең 21-ге толды, өз жұрты аз көрді. Көшілерге көз артып қара доңды солды, сұмдықпен ғасыскер жеп қаруланды, жақын жерге жау болды тұраттанды, көп елі күтінбеген қырды жойды, хан өлтіріп қаласын тартып алды, жазасыз жақын жердің бәрін шапты, дарияның суындай қандар ақты, шапқан елдің бәрінде бодан қылып, өкіметін қолына тартып алды, Ескендір елді алмаған хан қоймады, алған сайын көңілі бір тоймады, Араны барған сайын қатташылып, жердің жүзін алуға ой ойлады. Хан жер қаһарлыған ашуы көп, атағынан қорқады жұрт қайғы жеп. Сол күнде қошеметші айтады екен, ханның ханы патшаның патшасы деп. Атағы талай жерге оның жетті, жердің жүзін алуды талап етті. Есепсіз әскер етіп зарақтанып, есіткен еліне жүріп кетті. Алдынан шыға алмады ешкім мұның. Бәрінде алды, қорқытты жолдағының, жан шықпады алдынан тоқтау жоқ, жер жүзін жеке билеп, алмақшының жүре-жүре бір елсіз шөлге жетті, алып жүрген суының бәрінішті, адам хайуан бәрі де бірді шөлдеп, басына құдай салды қиынысты, сандалды, сардалды су таба алмай, шөлдеген жұрт қайтеді бос қала алмай, қызметкердің бәрінде өлтірмекші болыпты шөлдегенге шыдай алмай.